Клиферде 24 кезет таңы арнамызға қосылған барша көрермендерге қайырлы таң дейміз. Біз одан әрі жалғастырамыз. Ұлттық бірыңғай тестілеудің негізгі кезеңі басталды. Бұған дейін түлектер 2 мәрте ақылы негізде оқуға түсу үшін сынақ тапсырған. Бұл жолғы тестілеуде грант егерлер анықталады. Талапкерлер 5 шілдеге дейін 2 рет бақ сынайды, ең жоғары нәтижесімен конкурсқа қатысады. Ал су басқан аймақтардың оқушылары үшін тестілеу 25 мамырда басталады. Қазір тестілеу орталығынан тікелей байланысқа тілшіміз Шернияз Жалғасбекұлы шығып тұр. Шернияз, қайырлы таң. Қайырлы таң, Шернияз. Қайырлы таң, құрметті әріптестер. Үміт пен күдік, сенім мен уайым. Біз тұрған 863-ші тестілеу орталығының қазіргі көрінісін осылай сүреттеуге келетіндей, себебі таң азанмен таласып тестілеу орталығына ағылған оқушылардың да, олардың тілеуін тілеп келген ата-аналардың да көңіл көздерінен мұны байқау қиын емес. Қазір мұнда 36 жас тестілеуден өтуде. Осы секілді еліміздің түкпір-түкпірінде орналасқан 29 пункте 1800-ден аса жас ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырып жатыр. Бас аяғы 2 мүмкіндік бойынша 330 мыңнан аса үміткер жас сынақтан өтеді деген жоспар бар. Айта кетейік, елімізде болған төтенше жағдайға байланысты су басқан аймақтардағы оқушылар үшін арнайы жеңілдік қарастырылған. Ол жайлы тікелей эфирге қосылатын ұлттық тестілеу орталығы директорының орынбасары Наужан Дидарбекова ханымнан білетін боламыз. Қайырлы күн. Өзіңізге белгілі, су басқан аймақтарда жағдай әлі де тұрақталмай жатыр. Ондағы оқушылар ұлттық бірыңғай тестілеуге өз деңгейінде дайындала алмауы да заңдылық. Осы жайда сіздердің тараптарыңыздан қандай жеңілдік қарастырылған? Қайырлы күн. Бүгін енді елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Бұл ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесімен мемлекеттік білім беру грантының конкурсына қатысуға болады. Және осы уақытта бізде 20 мамырға дейін төтенше жағдай жарияланған 6 өңірде әлі де ұлттық бірыңғай тестілеуге өтініштер қабылдау жүріп жатыр. Бұл дегеніміз осы 6 өңірдің балаларына қолайлы жағдай жасау мақсатында тестілеуді өтініш беру мерзімі және тестілеуді өткізу мерзімі ұзартылып отыр. Яғни бізде республика бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу 5 шілде күні аяқталатын болса, осы 6 өңірде бізде 12 шілде күні аяқталады. Яғни ол жақта ұлттық бірыңғай тестілеуге өтінім қабылдау әлде жүріп жатыр. Олар 25 мамырдан бастап тест тапсырады деген сөз. Енді айта кетіңізші, тест болғаннан кейін бұған наразы оқушылар мен ата-аналардың болуы да заңдылық. Апелляциялық кезең қалай жүзеге асырылады? Осы электронды форматқа өткелі бері апелляцияға беру бізде өте қолайлы, өйткені тестіленуші бірден өзінің нәтижесін көреді. Егер нәтижесімен келіспеген жағдайда апелляцияға беру мүмкіндігі бар. Апелляцияға тестілеу аяқталғаннан кейін 30 минуттың ішінде беріледі. Жалпы апелляция 2 түрлі жолмен беріледі. Біріншісі, ол техникалық себептерге байланысты бұл тестілеудің кезінде, яғни мысалы кейбір карта, диаграммалар көрінбей қалған жағдайда. Ал мазмұны бойынша апелляция, бұл егер сұрақ дұрыс құрастырылмаса, бір сұрақта бірнеше дұрыс жауап болса, болмаса мүлдем дұрыс жауап болмаған жағдайда мазмұны бойынша апелляцияға беру мүмкіндігі бар. Жалпы апелляцияға беру бойынша биылғы жылы тағы да бір өзгешелік бар осы апелляцияға қатысты. Егер бұрын бізде апелляцияға бергеннен кейін республикалық апелляциялық комиссия қарағанға дейін баланың сертификаты қолжетімсіз болатын, ал қазір егер апелляцияның өзінің өтінішін қайтарып алам десе, балаға бұндай мүмкіндік берілген. Сонымен қатар жаңа өзіміз көргендей оқушылар қатаң тексерістен өтті дей тұрғанмен де тыйым салынған құралдарды пайдаланған жағдайда, ол кейін біздегі бейнебақылаудан анықталған жағдайда қандай шаралар көрсетіледі, сонда айта кетсеңіз. Жалпы қазіргі таңда ұлттық бірыңғай тестілеу бір компьютер, бір тестіленуші 2 камера принципі бойынша өткізіледі. Сәйкесінше дәл қазіргі уақытта біздің ұлттық тестілеу орталығында орналасқан ахуалдық орталық арқылы әрбір баланың іс-әрекетін қадағалау, бақылау мүмкіндігі бар. Бұл бірінші мәселе. Және екінші мәселе, бізде барлық бейнежазбалар сақталады. Сәйкесінше бейнежазбалар бізде ағымдағы жылғы 31 қазанға дейін барлығына талдау жасалады. Талдаудың нәтижесінде егер тыйым салынған затты пайдаланған анықталған болса, онда ол баланың нәтижесі жойылады. Егер ол мемлекеттік білім беру грантының иегері болатын болса, онда ол бала өкінішке орай грантынан да айырылады. Сондықтан біз барлық тестіленушілерді академиялық адалдық принциптерін сақтауға және тек қана өз күшіне сенуге шақырамыз.
Рахмет, барша оқушыларға 24 кезеттелеріне сожымның атынан сәттілік тілейміз. Тағы да айта кетейік, ұлттық бірыңғай тестілеудің негізгі кезеңі бүгін басталды. Ол 5-ші шілдеге дейін жалғасын табатын болады. Менде бар ақпарат әзірше осылай. Рахмет, студия. Жерне, сұрақ қойсам бола ма? Жаңағына айтып өтті ғой, мынау академиялық адалдық. Әрине. Академиялық адалдық өте маңызды деп. Енді осы тұрғыда қазір сен сол жақта жүрсің ғой. Осы уақытқа дейін тыйым салынған затпен, яғни телефонмен ұсталған балалар болды ма? Дөптер. Рахмет, біз енді жаңа айта кеткеніміздей, бұл пунктте бас аяғы 36 жас ұлттық бірыңғай тестілеуден өтіп жатыр. Біз жаңа ғана көзімізбен көрдік, олар қатаң тексеріспен, темір сүзгіш құралдармен тексеріліп өтті. Олардан ешқандай бір тыйым салынған зат анықталмады, барлығы әділ бақылауда. Жақсы, ақпаратыңызға рахмет, түлектерге сәттілік тілейміз. Ұлттық орталық тестілеу орталығын бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Шерния Жалғасбекұлы. Хабарымызды жалғастырсақ.